Сәлеметсіздер ме оқушылар? Видеоға лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кеттіңіздер. Видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Достарыңыз да өздеріңіз де осы тақырыпты түсініп алуға тырысыңыздар. Бірінші есеп. Өздерің таңдаған масштабта ойыс айнада фокусты қашықтағы 4 см болатын заттың кескінін салыңдар. Денені 12 см қашықтыққа орналастырыңдар. Айнадан қандай аралықта кескін алынатынын, дененің өлшемі қанша есе азаятынын анықтаңдар. Айнадан кескінге дейінгі арақашықтық айнадан денеге дейінгі арақашықтықтан салыстырғанда қанша есе азаятынын анықтаңдар. Алынған нәтижені салыстырыңдар дейді. Енді қараңыздар. Бізде былай болады. Міне, мынау тұр. Мынау бізде ойыс айна. Мына жерде бізде F фокустық қашықтығы болса, мынау менде 2F болсын. Біздегі фокустық қашықтығы 4 см. Значит, біздің денеміз 12 см. Значит, 3F қашықтықта тұр. Мына жерде біздің денеміз тұр. Міне. Енді бұның кескіні бізде былай алынады. Бірінші айнаға қарай түседі бізде. Сөйтеді да айнадан дене былай F қашықтыққа сәуле шағылады. Сонда біздің сәулеміз былай кетеді. Ал бізде екінші сәулеміз мынау 2F қашықтыққа қарай былай өтеді. И ол айнадан кейін былай қарай шағылып кетеді. Сонда екеуінің қиылысқан жерінде бізде кескін пайда болады. Міне, біздің кескініміз мынау. Енді бізге айтып жатыр, бұл жерде 1F тең болады 1F қосылған 1D ойыс айнаның формасы. Осы жерден бізге табу керек F-ті, кішкентай F. Ол бізде 1F азайтылған 1D болады. Осы жерден бізде F-тің формуласы шығады. Ол FD азайтылған D минус F болады екен. Енді біздегі F деп отқанымыз 4-ті көбейтемін 12-ге. 12-де 4-ті азайтатын болсақ 8 болады. 8 бен 4 қысқарады 2. 12-ні 2-ге бөлетін болсақ 6 см болады. Бұл біздегі F-міз. Ал енді бізге табу керек D-ның F-қа қатынасы қанша есе азаятын табу керек. Ол деген сөз 12 бөлінген 6 2 есе азаяды болады. Ал енді бізге G дегеніміз дененің өлшемі қанша есе кішірейеді. Жалпы оны табу үшін H бөлінген H F бөлінген D деген форманы қолданамыз. Осы жерден H бөлінген H тең болады. F деп отқанымыз бізде 6-ға тең, D деп отқанымыз 12-ге тең. Сонда 12H тең болады 6H-қа. Енді қараңыздар. Бізде H деп отқанымыз дененің биіктігі. Ол деген сөз 12H бөлінген 6. 12-ні 6-ға бөлетін болсақ 2H болады. Бұл деген сөз H тең 2H деп отқанымыз дененің өлшемі 2 есе кішірейеді деген сөз. Келесі есеп. Сфералық айнадан кескін салу арқылы заттың орналасуын анықтаңдар. Заттың кескіні суретте көрсетілген. Ол үшін орындалатын нәтиженің алгоритмін жазыңдар. Мынау бізде H' деп отқанымыз кескін. Енді бізде жалпы кескін бұл жерде пайда болу үшін міне былай болады. Ең бірінші нәрсе бізде мынау кескіннің сәулесі F-тан өтеді былай қарай. Міне. F-тан былай қиылысады. Бір сәуле осылай өтеді негізі. Міне. Ал енді бұл сәуле былай тіке жүреді. Мынаяққа қарай. Міне мына екінші сәулеміз. Ал енді негізгі сәуле бізде екінші сәуле ол былай қарай 2F-тан былай өтіп мына айнаға тиеді, ол былай қарай кетеді. Енді бізде мына екі сәуленің қиылысқан жері примерно мына жерде болады. Сонда бізде дененің кескіні осы аралықта болады деген сөз. Мына аралықта бізде дененің кескіні жатыр. Дененің кескіні значит дене бізде 2F-тан үлкен аралықта орналасады екен. Сфералық айнаның бізде фокусты қашықтығы ол
r бөлінген 2 формасы бойынша анықталады. Бұл жердегі r деп отқанымыз 2 көбейтілген f болады. 2-ні көбейтемін сонда 5-ке, бұл бізде 10 сантиметр болады. Ол бізде қисықтық радиусы 10 сантиметр. Немесе метрмен жазатын болсаңдар, 100-ге бөлсеңдер 0,1 метр болады. Кеттік келесі. Мынау 202 суретте дене S, оның кескіні S' және бас оптикалық ось берілген. Кескін салу арқылы спирал айнаның төбесінің орнын және фокусын анықтаңдар. Міне бізде фокусы мына аралық болады. F фокус. Мынау бізде дененің кескіндегі сәулелердің бағыттары. Жалпы осымен видео сабақ аяқталды. Егер видео сабақ ұнаса, каналға тіркел, лайк бас, все қоңырау жазын басып қой. Видео сабақ достарыңа тарат.